Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов Сайрам тұрғын алабына барды. Шаһар басшысы әлеуметтік нысандар құрылысы және тарихи мәдениет орындарының жағдайымен танысты. Сондай-ақ жолдарда орташа жөндеу жұмыстарының барысымен қоғамдық көлік бағыттарының жағдайымен танысты. Сатвалдиев Машрап көшелерінің қиылысындағы құрылыс барысын аралап көрді. Бүгінде Сайрам тұрғын алабында 300 орындық жаңа мектептің құрылысы жүргізілуде. Құрылыс барысында атқарылған жұмыстар жалпы 70%-ды құрайды. Бас мердігер жаңа арна 2002 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Құрылыс жұмыстары 2020 жылдың наурыз айында басталған еді. Мердігер мекеме құрылысты 30 тамызда аяқтауды жоспарлап отыр. 2021 жылға бөлінген қаржы 497 миллион 246 мың теңге. Оның игерілгені 183 миллион 249 бүтін 10-нан 4 мың теңге. Қала әкімі құрылысты сапалы жүргізуді және жоспарлы мерзімде аяқтауды тапсырды. Тұрғын алаптағы 79 көшенің жалпы ұзындығы 247 бүтін 10-нан 5 шақырым. Асфальт жолы 145 бүтін 10-нан 3, таш жол 102 бүтін 10-нан 2 және топырақ жол. 2021 жылы 8 көше жөндеуден өтеді. Жалпы ұзындығы 14 бүтін 10-нан 8 шақырым. Атап айтқанда мердігер Нұрлы жол жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бүгінде Садыхан ата Газохан көшесінде жөндеу жұмыстарын жүргізуде. Сондай-ақ мердігер Азия комплекс строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Мариям ана Хавзамат ата көшесінде жөндеу жұмыстарын бастады. Орындау мерзімі мамыр маусым айы. Айта кетсек, бүгінде тұрғын алапқа нөмір 30 Сайрам Ақпар базар, нөмір 139 Сайрам Ордабасы, нөмір 148 Шапрашты Ақпар базар бағытында қоғамдық көлік қатынауда.